Ал биз ортага кымбат чакырабыз, кымбат келиңиз. Өткен эфирде кымбаттың бұрынғы ғашығы жайлы, тағы да сырттағы махаббат жайлы әңгіме қозғаған едік. Арсен есімді жігіті, бұрынғы жігіті жарнама кезінде бағана эфир басында түзеп қояды. Арсен деп айтпаңызшы, Арсен деп айтыңызшы дейді маған. Енді ол қазақтың есімі Арсен мысалы, я? Мейлі Арсен болса да, жалпы не шештіңіздер, сөйлестіңіздер ме, тағы кездесу болды ма? Я, Диана ханым, біз ұзақ уақыт бойы сөйлестік. Бірақ... Мүмкін екеу отырып әңгіме айтасыздар, е? Арсен, келіңіз. Келмеді. Я, Диана ханым, келмейтін мен білдім. Өйткені... Продюсермен кішігірім проблемалар болып жатыр. Оны өз редакторыма барлығын түсіндіріп айтқан болатын. Арсеннің өзі де мен редактормен, осы жердегі адамдардың бәрімен сөйлесті кеше. Ол кісі рұқсатын бермей жатыр. Эфирге шығуына? Эфирге шығуға мүлде категорически против. Мен ол нәрсеге рұқсатымды берген жоқпын, алдағы уақытта да бермеймін деп айтты. Өйткені бұл зат алдын ала ол кісі не в курсе он был. Неге маған айтпай, сендер сырттан бұндай нәрсе істейсіңдер, маған халық неше түрлі нәрсе жазып жатыр деді. Ол кісінің еңбегін, осы уақытқа дейін жасаған жұмысының бәрін жоққа шығарып жатыр халықтың бәрі. Тек қыздардың арқасында ғана хайп жинайсың, атыңды шығарасың, ал өзің ештеңе істемейсің деген заттарды продюсеріне айтылып жатыр. Сіздер Арсен екеулеріңіз хабарласпай тұрып, бізге негізінде Арсеннің продюсері байланысқа шықты. Не болып кетті, мен түсінбедім, мына хейт маған қайдан, қай жерден пайда болды, мен қай кезде шалыс басып үлгердім. Екеуі бұрыннан сөйлесіп жүрме, бұрыннан сөйлесіп жүрсе, сіздің қыздарыңыз сіздің жобада не істеп отыр деді. Сіздерде шарт жоқ емес пе деді? Я, бар дедік. Я, Диана ханым, неге олай шартты бұзады деді? Кеше ол кісімен мен өзім де сөйлестім. Осындай хейт. Сіз хабарластыңыз ба? Иә, мен өзім хабарластым. Не үшін хабарластыңыз? Өйткені сторисін көрдім, біраз нәрсе жазған екен. Сосын мен айттым, біздікі дұрыс болған жоқ шын менде. Ол кісі ондай хейтті не заслуживает, и вправду. Өйткені мен ол кісіні бір жыл уақыттай негізі білем. Жұмысын өзі орынды атқарып, барлығын атсалысып, істеп жүрген адамға ондай незаслуженный хейт болғандықтан мен өзімді ыңғайсыз сезіндім. Айттым, саламатсыз ба, кешіріңіз, осындай нәрсе болып жатыр екен менің кесірімнен. Білем, біздікі дұрыс емес деп айттым. Ол кісі де түсінді, иә, енді өздерің бір нәрсе қылып жабыңдар, өйткені менің бұл нәрсеге қатысым жоқ, мен ол нәрсеге рұқсат берген жоқпын, алдағы уақытта да ешқандай рұқсат болмайды деді. Сөйтіп тема жабылған болатын. Арсен не айтты сізге? Негізі басында бұл нәрсе басталмай жатып, екеуі біздің мына жердегі оның аты шықпай жатып, ол жерде контракты растарға жетеміз деген әңгіме болған болатын Арсенмен өзінің продюсерінің ортасында. Бірақ
мына нәрсенің бәрі ұшығып кеткеннен кейін ол кісі де енді шамына тиіп кетті бұл нәрсенің бәрін жоқ. Сен біз контракты полностью бітіріп растаргать етіп, сен өзің істейтініңді істеп, беретініңді бергеннен кейін, бірақ өзіңнің білгеніңді істейсің деген нәрсені айтқан болатын. Бұл нәрсе шықпай тұрып, Арсен біздің редакцияға хабарласып, барлығын түсіндіріп, мен келемін деп айтқан болатын. Барлық редакторларға. Мен келемін, я деп, өйткені ол продюсермен шештім деп ойлады. Осымен біздің жұмысымыз аяқталады. Я просто отработаю деп ойлады. И содан кейін біздің редакцияға барлығын айтқан болатын. Мен ол нәрсенің бәрін көрдім, естідім. Өзім редакторымнан да сұрадым, Арсеннің өзінен де сұрадым. Шынымен солай болған, бірақ артынан бәрі ұшығып кеткеннен кейін продюсерім мүлде қарсылық білдірді. Нұрсұлтан? Да, ханым, енді қымбат бір сұрақ. Я или жоқ, осын бәріне кінәлі өзіңді есептейсің бе кінәлімін деп? Я бірінші өшірт, мен өзім кінәлім бұл затын бәрі. Енді екінші, да, Жанна ханым, мен енді жігіттің саған деген, значит, сезімі нөл екен, да, я? Үйткені бұл жерде сен туралы не істемей, ойдың бәрі контракт болса, анау болса, хейтті ойлап атса, а сен қайықтасың сол ненің арасында? Жоқ, ол затын бәрін ол емес, наоборот, мен ойлағандықтан. Мен сөйтіп жазған болатын, мен өзім айтқан болатын. Ол негізінен барлығына қарамастан келгісі келді. Мен, конечно, оны ақтамайым қазір. Өйткен алдында айта кеткенде, мен де оған сенбеймін, толықтай. Жанна ханым, мен енді бұл жерді бұлай да ойлап отырмын да. Өнерін көрмеп мол жігітті. Кеше ғана суретін көрсетті. Бүгін көрсетті, не алмады? Бүгін көрсетті. Өте кереметті бәрі мақтап отыр. Енді біздің қосылайықтың аудиториясы барып, ол жаққа бір нәрсе жасты дегенмен, ол жақтың бір анда репутация түсіп кетіп, жаман болды деп ойламаймын. Ол өзіне де мысалға сені айтып жатқан жоқ, тек қана анау сондай жігітке мінерге шығып, анау көз жасыңда шығып кетті. Мысалы үшін, реально екеуіңде бір болашақ бар деп өзің есептейсің ба? Негізі тікелей саған сұрақ, сен қазір отырсың бар ғой, сен отырғаннан жақтап отырсың да отырға, я мен үйттім, мен бүйтіп қойдым, ал сен үйтсең енді қара, ол өзінің продюсер тілі ма, сен қосылайық бағдарламасының қатысушысың біріншіден. Ол да білу керек қой бұл жақта, кімді шақырып отыр, кіммен коллаборация түсіріп отыр, қалай болып отыр, ұшығады. Сен де мысалға неге репутацияңды ойламайсың, саған қанша қатысушылар айтып отыр, сөйлеп отыр, ұялмайсың ба? Неге сен ойламайсың, ол жақ ойлау керек? Демек, әртістер өздерінің продюсерлерінің алдындағы шарттарын сақтайды, орындайды біздің қатысушылар, оның барлығын бұзады. Міне, айырмашылық осы да. Екені қымбатқа бәрі бір болды. Жоқ, Тияна ханым, маған бәрі бір емес. Мен білем, мен кінәлімін, мен оның бәрін ойындаймын. Сіздер қандай шешім қабылдасаңыздар да, мен... Приму это решение, потому что мен өз кінәмді и вправду біліп тұрым. Әлде сізге қазір бұл сөздер неге айтылып жатыр, мені жобадан шығарып тастасын, өйткені Арсен келе алмайды, ал мен Арсеннің артынан барам деген сияқты. Біз сыртта қосылып аламыз деген. Жоқ, Диана ханым, мен оған кеше айтқан болатынмын, сөйлескен уақытта бұл бізге берілген соңғы мүмкіндік. Өйткені бірнеше рет көрдік шықпады, бірақ осы менің саған беріп тұрған, екеуімізге беріп тұрған соңғы мүмкіндігім. Егер ертең келмесең, мен шығып кеткен жағдайда да, мына жақта отқан жағдайда да, екеуміздің арамызда бәрі бітеді. Негізі Диана ханым айта кетейін, шаңа қымбат бар ғой, енді осы бір сәтке жеткізбей, осының барлығын драма жасамай, неге бастапқыда сен шынайы болып осы жерде өз редакторыңа айтсаң, я шынымен де мен экс жігітімді әлі ұмытқан жоқпын, оны жақсы көремін, шақырайық десең, ол өз продюсеріне барып, я қымбатты сүйем, күйем, өлем, не істесем де осылай баруым керек десе, онда мына уда шуда болмаушы еді. Екі жақ дұрыстап бір-бірлерін түсініп, жаңағы кәдімгідей махаббат болушы еді. Сіздер өздеріңіз бар ғой, шарттарды бұзасыздар, ережелерге бағынбайсыздар, түбі осындай болады. Бірақ мен саған айта кетейін, ана жолда айттым, ер азамат үшін бірде бір қадам жасама. Сені так точно эфирде отырып мойындадың ғой, осы сенің қадамың. Ары қарай 99 қадамды тек қана Арсеннің өзі жасауы керек болды. Иә, Айдана, негізі сенімен келісем. Бұл нәрсе просто былай болды да, екеумізде бүйтіп шынайы бүйтіп қабылдап жүрген жоқ едік та, басында ладно ладно деп сөйтіп жүрді да, и резко бұл нәрсе шығып кетті. Ол нәрсе мына жақтағы адамдарға да ұнаған жоқ, оның адамдарына да ұнаған жоқ. Сондықтан екеуміз
ортада қалып қалдықта не істеріміз? Иә, Диана ханым, бір сұрақ қойыншы осы жерде қымбатқа. Қымбат, енді сендердің сезімдеріңе, махаббаттарыңа негізі мына мен жаққа сені келу-келмеу шектеу болып қалды ма сонда? Соны түсінбедім мен. Сен жақсы көріп, ұнатып келе жатасыңдар да бір-бірлеріңді. Ей, мен жаққа келмеді екен, болды, кетпе, маған вообще жақындама, таныстық тоқтай, осы жақтан вообще араласпаймыз деп айта саласың ба? Алмат жоқ. Просто мен осы уақытқа дейін оның айтқан бәріне көніп келдім. Осы уақытқа дейін қанша уақыт көндің примерно? Сол расставаться еткен уақытқа дейін. 3-4 күнде примерно или бір аптада көндің бе? Оның айтқан заттарының бәріне я-я деп жүрдім да. И бұл менің бір последний бір нем болды да. Сен либо келесің, либо все. Өйткені маған с его стороны шаг керек болды. Сен ол шагты жасамайсың ба? Значит, все. На этом все, история закончена болады деп айтқан болатын. Бізде жарнама, жарнамадан кейін қымбат қосылайық жобасында қала ма жоқ па көреміз. Қосылайық жобасы ортада қымбат, және қымбат көріп отырғандарыңыздай жалғыз. Арсен студияға келмеді, өйткені продюсер мен әртіс арасындағы келісім шартты бұза алмады жігіт. Өкініштісі, ал сезім, махаббат, болашақ барлығы құрдымға кеткен сияқты. Жандос. Негізі Диана ханым, әншілердің продюсерлерше негізі түсіну керек қой, что бұндай телевизионды шоу дополнительный плюс хайп қой негізі, былай кішкене өздерінің аттарына кішкене келетін плюс негізі. А бұл жағдайда Арсеннің продюсері негізі бұл отношениеде вообще курста емес сияқты, білмейтін де сияқты болғанш. И бір жағынан негізі мен Арсеннің өзіне де сенбеймінше, кімді шынымен де қымбатты жақсы көреді дегенге. Он просто ее использует. Продюсер бізге хабарласқан кезде былай айтты. Бізде соңғы эфир қашан болды қымбатсыз ортаға шыққан? Мен сол күннен кейін бірақ білдім, естідім. Өйткені көрермендер жаза бастаған, сіз әртісіңізді тек қана осындай жобалар арқылы ғана танымал етесіз. Жоба болмаса, сіздің әртістің ешкім есімін де білмейді деген сияқты. Әйтпесе ол кісі де жақсы түсініп тұр деп ойлаймын. Қымбат екеуі эфирде қосылса, махаббат құрса, ол екі есе пайда екенін. Ол кісіге ұнамай қалғаны қымбат, мен сөзімді растайды деп ойлаймын. Сіздердің алдын ала ол кісіге ескертіп, қайта қосылғандарыңызды айтпағандарыңыз. Иә, Диана ханым, ол кісі в курсе болған жоқ, потому что біздің айырылысқанымызға біраз уақыт болды. Олардың жұмыс істеп жатқандарына да примерно плюс-минус сондай уақыт болды да. И ол кісі ол туралы білген жоқ шынымен де, осымен дүйсенбі күні шыққан эфирден кейін ғана барлығын біліп отыр да. Содан кейін қарсы болып тұр, мен білмеймін енді. Продюсерін түсінгім ақ келіп тұр, түсініп те тұрмын негізі. Дополнительный там хайп анау мынау деп жатыр ғой. Иә, шынымен де солай негізі, бірақ ол кісінің шамына тиіп кеткені біз алдын ала айтпай, оның сыртынан істеп жүргендей болып қалдық. Бұл жерде біз емес, мен ойлаймын, Арсен сізбен қайта қосылғысы келгенін сезген күні өзі ол кісінің алдына бару керек еді, айту керек еді. Менің атқан қыз жобада отыр деп. Ол жерде қымбат, сіздің түк қатысыңыз жоқ. Сіз бар ол кісінің алдында ақталып, мен мына сіздің жігітіңізбен қайта қосылайын деп едім. Жоқ, ол толығымен жігіттің жауапкершілігінде. Барып айту керек еді. Продюсер оған бөтен адам емес. Міне, осылай да осылай, мен қайта қосылғым келеді, бірақ ол қыз жобада отыр. Мен жобаға бару керекпін ол үшін. Сол кезде эфирде есімі аталмас бұрын бірінші ол кісі сіздерден емес, Арсеннің өзінен естісе, мен ойлаймын рұқсатын толығымен беретін еді. Былай болды да, бұл біздің әңгімен бәрі шығып бастап атқан уақытта олар уже жұмысты аяқтап жатқан болатын негізі. Контракт бітеді. Бітейін деп жатыр? Жоқ, бітпейді, растарға тетеміз деп ше. Болды, екеміз жұмыс істемейміз. Бірақ бұл себеп емес, басқа себеп бойынша? Жоқ, бұның мүлде қатысы жоқ. Негізі басында енді шығып жатқан кезде солай болып келіскен болатын екеуі. Болды, енді жұмыс істемейміз, тек я отработаю. Демек, Арсен ойлады, бәрі бірде мына жақ үзіліп жатыр. Мен өзім ары қарай бара берсем болады, ешкім еш нәрсе демейді дегендей. Иә, сол сөйтіп ойлағандықтан ол кісі, Арсен, редакцияға хабарласып, я осылай болып жатыр, мен келемін деген сөзді айтып қойған. Содан кейін Арсен бәрі шықты да. Қазір қымбат, негізі Арсеннің ертегісіне сеніп жүрді, қиялға ғажайып. Неге білесіз бе? Сен айтып отырсың ғой, бұл жерде мен кінәлім деп. Дұрыс айтады Диана ханым, сен кінәң жоқ, бірақ Арсеннің кінәсі бар да бұл жерде. Неге? Өйткені ода неше вариант қыздар бар да, енді ел алдында жүрген жігітте ол по-любому ода запасымен бар да, мысалы қара. Бірақ бұл жерде ең оптимальный хороший вариант сен болып түсің да, өзің атын шығаруға, бір жағынан хайп ұстауға да, и бір кезде алды да саған бүйтіп топ деп саған ұстанып алды да. Айбат, сен сол жағын ойланбадың ба сен?
егер оған и вправду сондай хайп керек болатын болса, ол өзінің продюсерін қалай да болсын, ол нәрсеге көндіріп, ол жерге келетін. Қазір мен аяқтайыншы. Келетін еді. Мен тағы да басқа қыздар бар деген нәрсені айтып жатсыздар да. Иә, мүмкін, өйткені біз біраз уақыт бойы отношенияда болған жоқпыз. Мен білмеймін оның кіммен жүріп, кіммен не болғанын да білмеймін, например. Келіп маған айтып жатыр, осындай-осындай болып жатыр дегеннен кейін мен келіп редакцияға айттым. Осындай нәрсе айтып жатыр маған Арсен дедім. Сол нәрсені мына жерге келіп шығарып отырмыз. Ал егер мен оны ол сырттан маған естіп әшейін мына жақта жүре берсем, ол да дұрыс емес болатын еді. Арсеннің ондай адам емес екеніне менің сенгім келетті, өйткені ол кісі менің анаммен бірге бір дастарханда отырып, тамақ ішіп, сөйлесіп жүрген адамда. Кесіп отсын, мен айтам да, сен айтып отсың ғой, хайп адам емес деп. Негізі басқа жобаға барған, иә, бір қызбен жүре тұра, сен жүрген. Мен ойымша, Диана ханым, бұлар бар ғой, басынан екеуі ажыраспаған, ешқандай да ажыраспаған, бұл ошаққа келеді қымбат. Қымбат келіп отырады, екеу келісіп алған дүние сияқты деп ойлаймын мен. Ол нағыз хайпажор жігіт ол негізі. Ол жақтағы тек қазір қатты күйіп пісіп атсын да сол жігіт үшін мен соны түсініп тұрған жоқ. Жарайды, енді ол жігіт студияда жоқ екен деп, ол жайлы да бәрін айта бермейікші. Иә, дұрыс айтамыз, қатты оны артық кетудің қажеті жоқ. Ол олардың продюсерлерінің арасында қандай бұл келісім шарт болған, оны біз білмейміз, дұрыс па? Енді мен кешегі айтып жатқан, күйіп пісіп жатқан не? Сен бұл жерде отырып, ой, сезім білдіріп, мен оны шақырам деген сияқты болды ғой. Енді мен саған айтқаным осы, ол жігіт бұл жерге келмейді. Келген күннің өзінде де былай қарап отырсаңыз, Диана ханым, ойымды жинай ақтамай қалдым ғой. Айтып жүрші, Диана ханым. Негізі, қараңыз, Диана ханым, былай айтып кете салайыншы, сезімі бар жігіт болатын болса, ол мәселе мысалға любой жерде продюсермен арасында контракты болатын болса, егер ол үйленем деген, осындай сезім бар деген нәрсе болатын болса, продюсер оған шектеу қоя алмайды. Жоқ, жоқ, ондай әншілерде контракт бұзылмайды, ондай әншілер мына жерге келе алмайды. Қанша жерден ол жақсы көріп тұрса да, ол келе алмайды. Жоқ, былай мен айта кетейінші, өтініш. Тоқтай тұрыңдаршы, айтсыншы еңлік, ой, айтсын. Жоқ, просто редактордың қызы сөйлесін. Жоқ, мен қымбатқа айта кетейін. Сіз айтқыңыз келген ана өзіңіздің сүйікті тобыңыздағы жігіт келе алмаған туралы ма? Жоқ, ол туралы емес, оны вообще айтпай қояйықшы. Мен просто айтайын деп тұрғаным, қымбат, менің ойымша жаңа айтты ғой, ол жігіт келмейтін енді. Ясно ғой, ол келмесе де бұл бірақ сөйлесуін тоқтатпайды, бұлар сыртта да сөйлесетін секілді. Себебі сен до этого, сен жобада отқан кезде ол жігітпен сыртта сөйлестің ғой, и сен солай да қазір дальше сөйлесе бересің онымен. Біз онымен жүріп жігіт пен қыз ретінде үйтіп қазіргі таңда үйтіп сөйлесіп жүрген жоқпыз да. Мен өйткені сразу осы жерде талқыланғаннан кейін мен айтқан болатын, осылай осылай, егер келмесең на этом все деген әңгімені айттым да. Және продюсеріне келетін болса, ол маған қарсы болып тұрған жоқ, ол жобаға қарсы болып тұр. Өйткені айтып жатыр да, егер бір бірлеріңді қатты жақсы көріп сүйіп өліп тұрсаңдар, жобадан шық. Мен қарсы емеспін, біз ол кісімен сөйлестік. Ол кісі талай өзінің әншілерін де біздің жобаға алып келген продюсер. Біз өте жақсы қарым қатынастамыз. Ол кісі менің сіздердің жобаларыңызға, сіздердің қыздарыңызға ешқандай да қарсылығым жоқ. Бұл жерде жай ғана баланың өзінің жауапкершілігін толық түсінбей, менен аттап секіріп кетуі. Сол үшін сіздер шатастырмаңыздар жобаға қарсы, эфирге қарсы. Және маған айтты, егер шынымен де оларда тулаған үлкен махаббат сезімі болса, жоба сыртында да құруға бұл махаббатты болады деп. Диана ханым, айтып кете аламын. Мен тағы сұрап кете салайыншы, ал осы сен кеше уже Арсенді шақырам, осындай нәрсе деп уже объявлять еткен кезде, уже тиктоктарға, инстаграмдарға бұрынғы вообще шықпаған видеолар қаптап кетті шынымен, Диана ханым. Өйткені олар салды ма? Аха, вот сол видеоларды кім салған? Жоқ, ол ютубтағы видео. Мен осы жерге келген кезде айтқан едім, біз съемкада танысқанбыз деп. Қазір осы жерде оның аты шыққаннан кейін көрермендер оны ютубтан тауып, сөйтіп жасалып жатқан видеолар. Ақтар тауып алды, таратып жіберді. Өнер жолына енді қадам басып жатқан әншінің енді жұмыс алдында өзінің продюсерінен кетіп қалу деген ол өте қате. Ол жігіт үйтіп жасамайды деген ойдамын. Бірақ сен жаңа өз сөзіне өзің қарама қайшы болып отырсың да, сен значит алдында нормально сөйлесіп жүргенсің, кәдімгі қыз бен жігіт секілдіші. И сені мына жерден шығарамын деп жатқан кезде сен айтқансың да оған, сен кел, а так болмаса уже все деп. Жаңа өзің айттың да, сен дәл солайшы. Сен артында сөйтіп сөйлесіп жүргенсің, сөйлесесің де әлі. Ол маған, біз сөйлесіп жүргенде ол маған сезімін білдіріп, мен сені жақсы көремін, қайтадан болайықшы деген нәрсені айтқан жоқ. Енді осы енді айтып бастаған кезде мен сразу айтқан болатын.
Арғарай, үміткер күтесің бол, қаншалықты дұрыс, сезімің ол жігітте бар бола, осыны үміткер күту, немесе сыртқа шығып, Диана ханым айтқандай, сол жігітпен дайшы бойшы жүргізу өзің ары қатынасын сыртта. Жоқ, мен нәжерде алдында отқан кезде де айтқан болатын, негізі мен ол адамға сенбеймін, менің сезімім өшті деп, сол уақытта. Бірақ... Егер сен өзіңнің сезіміңді доказать еткен келсе, осы жерге кел деген болатын. Ол нәрсені доказать еткен жоқ, мен көрдім, үмітімді ақтаған жоқ. На этом все. Келме маған сенген адамды. Дианахан, мен айтыры салайыншы. Мен айтыры салайыншы. Мөлдір айтыншы, мөлдір сөйлесін шоу. Дианахан, сол үшін мен негізінде сенбеймін да, мысалы, үш жыл екеуі сөйлесті ара қатынаста болды да, болып жүріп, дос боп, одан кейін айрылысып кеткенге араласу деген нәрсеге мен өзім сенбеймін. Сен қалай араласасың деймін да, махаббат боласың, мына жерде ғашықтық сезім болады да, ол бітіп қалғаннан кейін, біз екеуміз дос екеміз ғой деп. И жаңада сен айтып отырсың, продюсер осы жобаға қарсы, ал егер де шынымен де сезімі болатын болса, онда сен шықта екеуің типа ара қатынасты жалғастыра беріңдер деп. Сен не үшін жасау керексің деймін да, егер де жігіт ғашық па, келсін өзі, онсыз да сен осы жерде айтып отырсың, оларды күшті екен. Демді Диана ханым, мына жерде әңгімені шығартып алады, и шыққаннан кейін онда қыз шықсын, сонымен махаббат болады. Сол үшін жігіттің соңғы сөзін естімейінше жігітке сенбеу керек. Диана ханым. Сыртта қосылмау керек еді, қымбатта кіна. Соңына дейін айту керек еді. Я, жаным ау, мені сүйсең, менімен бірге болғың келсе, қосылғың келсе, эфирге кел, содан кейін екеуміз сөйлесеміз. Оған дейін жоқ, менің маңайыма да жолама. Ана видеолар, жігітке одан кейін бәрібір болып кетті. Ақыры қаласам, менімен видеоға да түсе береді екен ғой, болды. Диана ханым және де бұл жерде айта кетейінші, енді қазір бүгін қымбат мынандай позицияда отыр ғой. Болды, ол маған айтты, то что келмейді, егер де келмесе, болды, барлығы бітті. Қымбат, негізі бар ғой, ана видеолар шықпай тұрып, иә. Осы жерде осының барлығы ақиқат болмаса, иә, онда шықпағанша. Сонда сен ары қарай дәл солай сөйлесе беруші едің ғой. Не үшін қазір мынандай көз бояушылық жасап, ол барлығы шығып қойғаннан кейін, болды, енді мен ол жігітпен точно қосылмаймын. Оның қадамы бұл жобаға келу. Егер де сен оны қаласаң, действительно өзіңді солай бағаласаң, сен оған действительно жаңа айтқандай барлық шартты қоюшы едім. Жоқ, бұл жерде бағана қымбат өзі жауап берсінші. Жоқ, мен просто я даже не знаю уже. Мен сіз оны алғаш рет кездестіргенде қанша жаста болдыңыз? Біз танысқанда мен 16-да болдым. Съемкада сол кезде біз ол кезде жүрген жоқпыз, біз ұзақ уақыт бойы жүрген жоқпыз. Мен осы 18-ге толғаннан кейін бірақ жүріп бастадым. Ал сіз қазір 19-да? Сіз үш жыл жүрдім дедіңіз. Үш жыл жүрген жоқпын, үш жыл таныспыз дедім. Үш жыл таныспыз дедім. Ара қатынаста соның где-то бір жылдай плюс-минус солай болды. Енді қымбат, келмейді Арсен. Енді әлі сүймеймін, болды, сезім әпсетте өшіп қалды деп жатырсыз. Әрине, біз сізді жобадан шығармаймыз. Ол ақмақтық болар еді, егер біз сізді осындай болмашы бір тірлік үшін, келмей қалған жігіт үшін сізді жобадан шығарып жіберсек, онда ол дұрыс емес болады. Не дейткені, бірінші кезекте сіз қызсыз, ол ер азамат, ол жігіт. Және сіз бізге бірақ сөз бере аласыз ба, уәде? Толығымен ол жігітпен барлық байланысты үзем деп. Ал егер сенімсіз болсаңыз, онда қазірден айта салыңыз, мен еш нәрсеге сөз бере алмаймын деп. Өйткені көресіз ғой, бәрі шығады бәрібір. Иә, бұл біріншіден сіздерден бұрын өзіме уәде. Өйткені менің көзім жетті. Қандай проблема болып жатыр, андай болып жатыр, нандай болып жатыр, оның бәрін ысырып қойғанда мен шарттарымды орындаған жоқ. Значит, на этом все. Толығымен. Толығымен. Үміткер күтем деп айта аласыз ба? Дайынмын жаңа қарым-қатынасқа деп. Иә?
Мен өз үміткерімді күтемін. Арсенді сүйесіз бе, қымбат? Шыны керек, кеше біз өз тарапымыздан қолдан келген дүниенің барлығын жасадық. Арсеннің өзімен де сөйлестік. Одан кейін қымбаттың редакторы бүгін таңертең эфирге дейін Арсеннің продюсеріне хабарласқан еді, Алмас Мырзаға барлық мән-жайды түсіндіруге тырысты. Бұл жерде қымбатты, қымбат жайлы айтқысы келді. Бірақ ол жерде мүлдем екі адамның арасындағы мәселе ушығып кеткен сияқты, принцип дейміз ғой, қатып қалған қағида. Мен әртісімді ол жаққа жібермеймін, болды дегендей. Енді бұл шешімдер өзгеріске ұшырай ма? Бірнеше уақыттан кейін Арсен үміткер болып келе ала ма? Бірақ оған дейін сіз үміткер қабылдай беру керексіз ғой. Өйткені қазір сізге қарасақ, шынымен де Арсеннен көңіліңіз қалған сияқты. Сондықтан, қымбат, өз жараңызды өзіңіз айтқанда емдеу өз қолыңызда. Емдеп аласыз ба өз жараңызды? Емдеп алам. Я всегда справлялась с этим. И в этот раз справлюсь. Үнемі осылай Арсенмен дегіңіз келді ме? Арсенмен үнемі осындай жағдай болып қалған кезде мен үнемі өз өзімді емдеп алам деп. Онда менде мынадай ой қалыптасады, қымбат. Ол жігіт әбден біліп алған сияқты, сіз оны шын жақсы көретініңізді. Жоқ, Жанна ханым, мен оны жақсы көрем деп айта алмаймын. Шын. Енді ұнатасыз дегіші жарайды. Жоқ, Жанна ханым, просто гордость выше чувств болып тұр, да? Вот это обида выше болып тұр бәрінен. И сондықтан... Ол бәрібір... Бүгін, ертең сізге хабарласады. Жігіттер сондай ғой, ол келеді алдыңызға. Жанна ханым. Ал ол жігітті келген кезде сіз көресіз, содан кейін не болады? Я, Жанна ханым, ол осы жерден қазір все деп, мен барлық нені үзуге қарсы екенін мен білем. Өйткені ол нәрсені кеше де айтқан, бірақ мен өз айтқан сөзімде тұрамын. Онда біз де Арсенге үндеу жібереміз. Егер қолыңыздан келсе, сіз бүгін келетін едіңіз, е? Сіз дәлелдейтін едіңіз. Қымбатты шынын атам, қымбат үшін еш нәрсеге қарамастан келе алам деп. Бірақ сіз келе алмадыңыз, сіз істемедіңіз. Сондықтан енді ренжімейсіз деген ойдамын. Біз де сізге шарт қоямыз, біздің қызға жоламаңыз. Ал қымбат өз үміткерін күтеді. Ол жүрек жарасы деп жатамыз, жан жарасы міндетті түрде емделіп кетер. Ол жайғана уақытша реніш. Одан кейін барлығы сізге жақсы болады. Және қымбат, сіз мынаны ұмытпаңыз, сіз өте әдемісіз. Сіз өте керемет қызсыз. Сондықтан жігіттің арманы болып жүрген кезде, олай оңай тез сеніп қалмаңыз. Және әншілік карьераны, ол жігіт әнші-әнші деп жатырмыз ғой, әншілік карьераны бастау сіздің де қолыңыздан келеді. Одан кейін көреміз, кім-кімге сөз айтатынын. Рахмет, жайғасыңыз. Ау, Нұрсұлтан. Диана ханым, біздің ауылда микрофон дефицит болады. Осыған бір айта салайын, бұл жерде негізінше конкурс таған кезде очень глобальный проблема жатыр.